Қайырлы күн, әріптестер. Мен сіздерге өзімнің 8-ші сынып оқушыларына арналған «Қиялда шек жоқ» атты элективті курсымның жұмыс барысымен таныстырғым келеді. Курстың барысында ең негізі оқушыларға электр тізбектерінің қарапайым құрылғылары беріледі. Бұл жерде мынадай электр батарейкалары, және де мынадай кілт жалғағыш сымдар, және де мынадай мотор, және осы да құрылғыларды оқушылар өздерінің ескі ойыншықтарынан алса болады. Осылайша, әр тарауда оқушыларға түрлі бағыттағы тапсырмалар беріле отырып, оқу жылының соңында оқушылар өздерінің қиялындағы бір модельді жасап шығарады. Яғни, мына жерде мысалы, мына бір машинаны алса, оқушы осы айтылған батарейка, мотор және кілтті қолдана отырып, және бұған қосымша оқушыларға тұрмыстық қалдық құралдарын қолдану арқылы өзінің ойындағы модельді шығарады. Эстетикалық талғамына ол да бағалау критерийіне енгізілген. Оқушы бұл жерде үйде еңбектейтін балдар бар үйлерде, егер ине жоғалтып алсақ, соны табуға мүмкіндік беретін магнит орнатылған металл детектор машинкасын жобасын ұсынды. Немесе келесі бір оқушы, мынадай дәрі-дәрмектің қорапшасы, қалдық құрал, оған ішінде мына құралдарды орната отырып, бізде кіші ұстаханалық жұмыстарда ағаш немесе мынадай нені өңдейтін құрылғы, немесе бұны әмбе бар, келесі мына жерде электр зажигалка дейміз, электр тұтандырғыш, кеуірттің күкіртті бөлігін мұнда орната отырып, өзінің моделін ұсынды. Бұл жердегі негізгі мақсат, оқушылар негізгі электр құралдарын қолдана отырып, оған қалдық құралдарға екінші өмір сыйлай отырып, өзінің бірдей заттарды қолдана отырып, бірақ бір уақытта қиялдың шексіз екендігіне, бір-бірінің түрлі жасаған жұмыстарын көре отырып, оны презентациялау барысында қиялдың шексіздігіне көз жеткізеді.